Мұхтар аға, мен тақырыпты атап қойдым, парламенттік республиканы қалай құрамыз деп. Сіздің негізгі ұрандарыңыздың бірі президенттік республикадан бас тартып, парламенттік республика құруымыз керек дейсіз. Осыны түсіндіріп айтып беріңізші. Президент билеген мемлекеттің несі жаман? Көбісі жаңа түсінбейді. Президенттік республика ол не деген, парламенттік республика қалай болатын, енді олар түсіндірем дегенде екі жағын салыстыру керек. Мысалы қазір қалай болып жатыр? Біз президент дейміз. Президент болғанда кеше Назарбаев болды, бүгін Тоқаев. Мысалы қазір қалай болып жатыр? Парламент дейміз. Парламент болғанда депутаттарды кім тағайындайды? Тағайындайтын болғанда оның бәрін тағайындайтын Тоқаев. Өзінің кабинетінде отырып, содан кейін список жасап, кімді Тоқаев кімді білет, сол бәрін списокке жазып, содан кертем, өзіңіз білесіз, ЦИК дейміз, Центральная избирательная комиссия. Әр жерде жаңа мұғалімдер отырады да, жалған бюллетенді тастайды да, содан кейін анау Тоқаевтың списокын қолдаған адамдар өткізеді парламенттен. Содан кейін халық, мынау депутаттар біздің депутаттар дегенде оларға айтуға болмайды. Ертең олар мынау депутатты танымайды, білмейді, оларға хат жазам десе, кімге жазатын, кім тыңдайтынын білмейді. Сонымен парламент, заң шығаратын адамдар отыратын парламенттер, Тоқаевтың адамдары. Екіншіден, енді әкімдерге келейік. Облыстың әкімі болса, қаланың жаңа не, ауылдың әкімі болсын, ауданның әкімі болсын, соның бәрін тағайындайтын кім? Иә, бір адам, Тоқай. Енді сотқа келейік. Жоғарғы сот болса да, төмен жақ соттар сот болса да, жаңа судьялар, кім тағайындайды? Тоқай. Содан кейін тағы қараңыздар. Жаңа президенттік республика дейміз. Мысалы, жаңа газеті, телевидение дейміз ғой. Олар бәрі кімнің қолында? Тоқаевтың қолында, биліктің қолында. Енді қазір жаңа Тоқаев айтып жатыр ғой, халықты тыңдайтын жаңа не мемлекет болады дейді. Енді халықты кім тыңдайды? Бәрі, иә, керең үкімет. Халықты ешкім тыңдайтын жаңа мәселесі жоқ. Мысалы жаңа телевидение болса, Тоқаевтың қолында, әкімдер бәрі Тоқаев тағайындайды. Олар халықтың алдында есеп ешкім бермейді. Ешкім. Сонда керең мемлекет болады. Қазір бәрі жаңа не көзін көрдіңіз ғой. Батысты, мысалы батысты айтайық. Мұнайшылар жиналады да, құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы деп шығады. Ол естімейді де, көрмейді де, ол жаңа құлағы, пілдің құлағы болса да бәрібір естімейді. 20 миллионды қалай бір күнде бәрінде естуге ондай мүмкіндік жоқ, иә? Сонда қазір қандай үкімет болып жатыр? Ол батыстың терминологиясы айтқанда диктаторский режим дейді. Диктаторский режим дегенде мына билік бір адам қолында. Сонда байлық өзіміз бәріміз білеміз. Қазіргі байлық кімнің қолында? Назарбаев, Тоқаевтың қолында. Кімнің қолында билік? Соның қолында жаңа байлық болады. Олардың өзіңіз көріп жатырсыз. Үйлерде, самолеттері бар. Жаңа Швейцария болса да 100 миллион, 200 миллион долларда үйлерін сатып алады. Неге десеңіз, біздің еліміздің байлығы соларға кетіп жатыр. Енді түсінікті болып жатыр ғой. Билік бір адамның қолында болмау керек. Енді қалай жасаймыз? Парламент республика дегенде. Мен өзім оның бәрін шығарған жоқпын. Бәрі ол 200-300 болды ғой, 300 жыл болды ғой, не батыс жақта сондай система жұмыс істеп жатыр, иә? Қазіргі система Америка, жаңа Европа, Франция дейміз ғой, осындай парламентский система. Енді ол жерде қалай болады? Мысалы депутаттар. Депутаттар болғанда әртүрлі партиялар болады, олың арасында конкуренция болады, олар өздерінің жаңа бағдарлауына шығып қалтың алдында халық сайлауға барып қолдап, енді ең жақсы партия болғанда танымды депутаттар, танымды білетін, халық білетін адамдар сол партияның ішінде болғанда сенімді, соларға халық қолдарын беріп сайлап,
Енді парламентті жеңіп шыққан партия келеді. Ертең. Халықтың адамдары келеді. Олар енді ертең есепті кімге береді? Президентке бермейді. Халыққа, халыққа есебін береді. Сонда ертең халық бізді тыңдайтын адамдар бар дегенде осы депутаттарға барады. Ол біріншіден. Енді екіншіден әкімдерді оларды сайлау болады. Ашық сайлау. Сайлау болғанда, мысалы, Алматы қаласында біраз адамдар шыққанда халық олады біледі ғой. Қанымды адамдар арттарында не қандай жұмыстары жасағанды, айтқан сөзінің тұрады ма, тұрмайды ма, соларға қолын беріп, қолдап ертең сондай адам, сондай адамдар не әкім болып келеді. Әкім болғанда ол ертең кімге есеп береді? Сол тағайындаған халыққа. Енді халық шықпайды ертең. Айтпайды ғой, ол Қасым Жомарт Тоқаев мен тыңдашы деп. Өзінің ауылында әкімге барады. Қаланың әкімге барады. Облыстың әкіміне барады. Енді билік көріп жатсыз, иә? Бір адамның қолында емес, бәрі бөлінеді. Сонда бөлінгенде ертең Қазақстанның байлығы әр жерде бөлініп кетеді де, содан кейін әр қайсысына Қазақстанның байлығы қолына жетеді. Оның бірақ жергілікті атқару органдарының қолына сәл де болса кішкене билік тисе, өз үкімдерін өзі жүргізе алатын болса, халықтың алдында есеп беретін болса, онда аймақтар көп көрін дамып қалатын еді. Халық алдында есеп. Иә, дұрыс айтасыз. Енді сот жағын қарайды. Қазір қалай болып жатыр? Проблема болғанда жаңа сотқа берсеңіз, сіз білесіз. Анау судьялар кімге қарайды? Сот жағына қарап отырады. Кім телефон соқса, арасында бір чемодан ақша әкелсе, сон бәрін жағдайын жасайды. Басқа сотқа барам десеңіз, олар бәрі Тоқаев тағайындады. Халық емес. Батыста, на судьялар, олар да сайлаудан өту керек. Сайлау болғанда халық біледі ғой, на адам қандай судья екен. Оған сайлау болғанда қолдамайды. Сонымен судьяларда дұрыс адам келеді. Енді сот халықтың адамдары болады. Жаңа әкімдер халықтың адамдары болады. Парламентте халықтың адамдары болады. Президент лауазымын жою керек. Президент бізге керек жоқ. Ертең жаңа парламент жиналып, бір палата парламент керек. Бізге екі палата керек жоқ. Әрине. Бір палата парламент керек. Иә. Солар бәрі жиналып, ертең премьер-министр тағайындайды, министрлерді. Содан кейін премьер-министрмен бәрі парламентке келіп есебін береді. Халықтың алдында. Осы жерде бір сұрақ, Мұхтар Қабылұлы. Есебін береді. Оныңыз рас, сенатты тарату керек деп бәріміз айтып жүрміз. Енді еңбектеген баладан бастап еңкейген шалға дейін айтып жүр. Біз республика үшін екі палаталы парламенттің керегі не еді? Енді кейбір азаматтар айтып жатыр, сенатты тарататын болсақ, мәжіліс депутаттарының санын арттыру керек, 400-ге тіпті 500-ге дейін апару керек дейді депутаттардың санын. Сіз қалай ойлайсыз? Қазіргі отырған депутаттар жете ме, жоқ әлде санын көбейту керек па? Санын көбейту керек, жаңа әр ауданның, әр қаласының жаңа не представительство болу керек. Өкілдер дейміз ғой. Содан кейін қазіргіде жаңа 100 депутат дейміз ғой, ол аз болады. 300, 400, 500 депутат болу керек. Мысалы, Францияда 700 депутат, 700. Германияда 600. Жеткілікті бізге керек жоқ, ешқандай сенат та керек жоқ. Сенат болғанда Назарбаев жасаған түсінікті не үшін жасаған? Жаңа импичмент болады дегенде, алдымен ол мәжілістен өту керек, содан кейін сенатпен бірге жиналып, сенаттың өзіңіз білесіз, жаңа өз өкілмен, жаңа өз сенаттарды қояды, қазіргі кім? Ашымбаев, Мәулен. Указын президент деп қоятты, содан кейін ешқандай импичмент боламайды. Сол үшін жасаған сенат. Бізге сенат керек жоқ. Бізге мәжіліс болған жеткілікті. Содан кейін мәслихат болу керек. Жаңа облыстың мәслихаты, қаланың, районның мәслихаты, сондай адамдар болғанда сонда кім болады? Әкім болады, мәслихат болады, мәжіліс болады, бізде сол жеткілікті. Билік солай бөлініп кетеді әр жерінде. Содан кейін біздің
Kazakstan'ın bücette solay bölünü gerek. Hazır akım değil, avdanın akımı, avudun akımı. Kolunda piçettin kabinet bulmasa başka koluna hiç de gelmeyin. Bu şakaday yok. Bəri can Astana'da bəri şişiledi. Solay bulu gerek. Amerika deyimiz, Evropa deyimiz sonday reforma jasa da gerek. Оныңыз рас, енді Европаны алдық қой, мысалға Германия парламенттік мемлекет, онда президенттің кім екенін де білмейміз. Шын айтқанда канцлерін, яғни премьер-министрін білеміз. Онда парламенті мықты күшке ие. Егер ұнамай жататын болса, кез келген премьер-министрін де, президентін де оңай аттан бір тебеді. Ал енді Франция мен Америка Құрама Штаттарын алайық. Оларда президенттік, парламенттік десек келетін шығар. Ол жақта президент қолында билігі бар екенін көреміз. Француздар болсын, Америка Құрама Штаттары болсын. Бұл жүйе бізге неге келмейді? Президенттік, парламенттік мемлекет деген мысалға. Біз Америка президент дейміз, төмен жағына түсініп қарасақ, былай болады. Америкада премьер-министр жоқ. Президент ол премьер-министр. Ол да қасында көмектесуші бар. Олар министр, помощник президента по национальной безопасности, мысалы, де? Ол министр. Министр. Америкада біз президент дегенде ол премьер-министр. Енді мемлекет хатшы дегенде министрге тең келеді. Қолында көп билік ол рас. И я, госсекретарь, например, министр иностранных дел, госсекретарь. Содан кейін парламентте дейміз, оларда сенат бар, конгресс бар. Неге дейсіз, конгресс, сенат, екі палата, Америка ол басқаша орналастырған. Америкада 50 штат бар. 50 штат болғанда, әр қайсы өзің жаңанесі, заң бойынша өзің не мүмкіндігі полномочия дейміз ғой, полномочиясы бар, иә, олардың. 50 штат бар, 50 штат. Бізде болса, унитарный ғой, унитарный мемлекет қой. Унитарный. Ешқандай штат жоқ, штат жоқ, жай областар. Иә. Енді Америкаға айтсақ, ол президент, ол премьер-министр. Мемлекет басшысында үкімет басшысының жұмысын қатар атқарады ол. Иә, солай дұрыс айтасыз. Айырмашылығы былай қарағанда жоқ, Европаға қарағанда. Францияда айырмашылығы бар, бірақ Францияда премьер-министр бар. Премьер-министр болғанда президенттің қолынан бәрібір парламенттік контроль болмаса, ол ештеңке жасай алмайды. Мысалы, парламентті қолдамайтын партиясы көп болғанда, парламенттің ішінде 600 адамдар бар. Депутаттар. Президент ештеңке істемейді. Парламент жоқ десе, президенттің ойы ештеңке өтпейді. Көрдіңіз ба қалай жұмыс істейді парламент?